Кеш жарық. Қалайсыздар? Жақсы. Астарыңыз дәмді болсын. Ой, рахмет балам. Керемет дастархан. Қалай жұмысың қалай балам? Жақсы, ақырындап. Үйреніп қалдың ба? Иә. Айтпақшы, жанынан тартпаға саласыншы. Ой балам, мұның не? Конверттің өз күннен күнге қалыңдап, көбейіп те келе жатыр. Мұның не қандай себептер? Енді әке, Қандай жолмен келген? бір жолдың бастығы болғаннан кейін барлығы мен қолымсыз өтпейді. Солардың берген рахметі ғой маған дейін. Рахмет дейсің ғой. Рахмет емес, мұның пара ғой. Ой, әке, бұл халықтың берген маған ризашылығы ғой. Зато бір-екі күн сандалмайды. Рахметін айтады, кетеді. Рахмет деген болмайды, оның алынған конверттен алынған құжатқа қойылған қолың әрқайсысынан конверт алсаң, оның бәрі пара деп саналады балам. Мен сен сол жұмысқа халықтың ризашылығын алсын, халыққа қызмет етсін деп орналастырдым. Сен әр құжатқа қол қойып, пара алсын деп отырған жоқпын балам ол жерге мен сен. Қойшы әке, сол жұмысқа өзіңізде сол пара беріп кіргізіңіз емес па? Алло, Жаке, ассалаумағалейкум. Иә, қалай қалыңыз? Иә, жұмысыңыз қалай? Жақсы, өзімде мәкең. Мен ғой мәкең. Жақсы, өзімде жақсы. Жаке, сізден бір өтініш. Ұлым оқуын бітіріп, дипломын қолына алып, енді бір жұмыс қарастырып жатыр едік. Соны өзіңіздің қарамағыңызға бір жақсы жоғарғы лауазымға бір орынға отырғызсаңыз деп едім. Соған көмегіңіз керек болып тұр сіздің. Көмек жасаңыз. Иә. Болды, жіберем. Құжаттары бәрі дайын. Иә, менің атынан барады. Ол келістік яке. Рахмет сізге. Балам, Жакеңмен сөйлесіп қойдым, жаңа жерге барасың, кіресің. Менен келдім деп айтасың, мәкеңмен десең біледі өзі. Құжаттарын көрсетіп, сол мен құжаттардың арасына конвертті арасына салып, құжаттармен бірге берсең, ары қарай өзі шешеді мәселені балам. Ол жақсы. Не жаманшылық, не қиыншылық көрдіңіздер осы парадан? Тіпті мына жеп атқан асымыз, тұрып атқан үйіміз, астымыздан көлігімізде сол конверттің арқасы емес па? Шетелге де барып жатсыздар. Мына Аружанның оқуын да осы конвертпен төлеп жатырмыз ғой. Кеш жарық. Кеш жарық балам. Қалайсың балам? Жақсы, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы балам, жақсы. Өзің қалай? Жақсы, аман-есен. Жұмыстарыңыз қалай болды? Жақсы. Шаршап келдің ба жұмыстан балам? Иә, бүгін қиын күн болды. Тексеру болып. Шайын іше ғой. Қалай жұмысың орталық? Үйреніп қалдың ба? Жақсы, иә, үйреніп қалдым. Балам, жұмыс деген жақсы. Халық үшін адал еңбек етіп, елдің ризашылығын алып балам. Өйтіп еңбек ете ғой. Әрине әке, дұрыс айтасыз. Мына жұмыста біреу ақшамен шешіп жүрген сияқты. Не мәселе не? Мен документтің бәрін, деланың бәрін тез жабу үшін ақшамен жауып жүрген сияқты, ақша алып. Ой балам, ондай жаман жолға түспе. Адал, өзіңнің таза еңбегіңмен келген тапқан табысың берекелі, сіңімді болады ішкен асында балам. Өзің де халықтың алдында бетің ашық болады. Не қыласың? Жаман жолға түсуші болма. Адал жолмен, өз еңбегіңмен табысыңды тауып еңбегіңді ет, халқыңа қызмет ет. Елдің ризашылығына бөлем болам. Иә әке, дұрыс айтасыз. Әрине,
Adabastın lanı kattı.